йогуртты үнемі жейміз, себебі біздің балаларымыз кішкентай. Сол өздерінің таңдауы бойынша әртүрлі йогурттар аламыз. Балалар жақсы жейді йогуртты. Жақсы көреді біз. Ана и такой. Жидкий тоже йогурт любит, такой тоже. Маған йогурт ұнайды, және үнемі жеп тұрамын. Денсаулыққа пайдалы деп ойлаймын. Йогурт мы сами в семье употребляем только жирные, сливочные, фруктовые не очень. Маған йогурт ұнайды, ол өте дәмді. Йогурт нравится. Йогурт жақсы көремін, өйткені ол дәмді и пайдалы. Йогурт нравится, он очень вкусный. Маған йогурт ұнайды, тәтті ол. Біз бұл йогуртты денсаулығымызға пайдалы болғаннан кейін аламыз. Отбасымызбен бірге өте жақсы. Және тиімді бағада денсаулыққа пайдалы. Ең бастысы таза өнім. Йогурттар өте пайдалы. Сүт өнімінен жасалған соң балаларым өте жақсы көреді. Маған йогурт қатты ұнайды. Өйткені ол пайдалы. Өзіміз көргенде йогуртты үлкен де кіші де жақсы көреді. Ағзаға өте пайдалы деп ойлайды. Шынымен де солай ма? Зерттеп көрейік. Йогурт – қышқыл сүт өнімі. Оның түрлері өте көп. 21-ші ғасыр балаларының көп тұтынатын сүйікті тағамы десек те болады. Сұранысқа ие болғандықтан дүкен сөрелерінде алуан түрі толып тұр. Тұрғындар оның біреуін емес, бірнешеуін бірақ алады. Ал осы ел көп тұтынатын тәтті тағамға қандай талап қойылады? Ауызға түскен асымыз ағзамызға қалай әсер етіп жатыр? Сапасы мен қауіпсіздігі қандай? Бұл жайында арнайы қадағалаушы мекеме не дейді? Йогурт ашытатын микроорганизмдерді пайдалана отырып, өндірілген сүттің құрғақ, майсыздандырылған заттарының жоғары құрамы бар қышқыл сүт өнімі. Йогурттар йогурт және байытылған йогурт болып бөлінеді. Яғни байытылған йогурт дегеніміз тағамдық қоспалары бар, құрамында биологиялық белсенді қоспалар, пробиотиктер қосылған йогурттерді байытылған йогурттер деп атайды. Йогурттың қоспасына байланысты йогурт компоненті және компонентсіз болып бөлінеді. Кейбір йогурттер био-йогурт деп те аталуы мүмкін. Себебі олардың құрамында пробиотиктер мен пребиотиктер қосылған. Йогуртты өндіру үшін барлық көрсеткіштері бойынша сапалы және қауіпсіз шикізат пайдалануы тиіс. Йогуртты өндіру кезінде жеміс-жидек, астық тұқымдастар, көкөніс компоненттері, тағамдық қоспалар, сонымен қатар биологиялық белсенді қоспалар да қолданылуы мүмкін. Йогурттың сыртқы түрі мен консистенциясы біркелкі, сәл тұтқырлау болуы тиіс. Тұрақтандырғышты қосқан кезде желе тәрізді немесе крем тәрізді болады. Йогурттардың түсі және дәмі қосылған тағамдық компоненттерге сәйкес өзгереді. Йогуртта антибиотиктердің, зиндердің, ауыр металл тұздарының, пестицидтердің, саңырауқұлақ токсиндерінің, радионуклидтердің нормативті көрсеткіштерден асатын мөлшерде және адамдардың өмірі мен денсаулығына зиян келтіру мүмкін басқа да заттардың болуына жол берілмейді. Йогуртқа қойылатын негізгі талаптар осындай. Ал енді зауытта өндіріліп жатқан өнімге назар салып көрейік. Зауытқа келіп, толық зертханалық тексеруден өткен сүт арнайы ыдыстарға құйылып, 80 градус температурада қыздырылып, пастерленеді. Қайтадан салқындатылып, сүт майлылығынан ажыратылады. Өз мөлшеріне сәйкес қант пен басқа да тағамдық қоспалар қосылады. Дайын болған йогурт әртүрлі қаптамаларға құйылады. Әрине, мұндай үрдістің бәрі арнайы құрылғылар арқылы жүргізіледі. Көп күттірмей зауыттан шыққан өнім сауда орындарында жөнелтіледі. Нарық заманы болғандықтан бәсекелестік жоғары, сондықтан барлық өндірушілер өз өнімдерін талапқа сай сапалы шығаруға тырысады. Әйтпесе, тексеріс кезінде сапасыз өнім ығыстырылып, сатылымнан кері қайтарылып, шығынға батып қалулары әбден мүмкін екен. Десек те, біз кез келген тағамның құрамындағы қоспалар ағзаға зиян деп ойлайтынымыз ақиқат. Йогуртты өндіру кезінде пайдаланылатын барлық сүтті емес компоненттерді адам ағзасына зиянды деп атауға болмайды. Керісінше, йогурт пайдалы тағам өніміне жатады. Мысалы, йогуртке пробиотиктер мен пребиотиктер қосылған кезде ас қорыту жақсарады, иммунитет нығаяды. Ал витаминдер мен минералды заттарды қосу адам денсаулығына жағымды әсер етеді. Йогурттың құрамында әртүрлі қоспалар неғұрлым аз болса, ол денсаулыққа пайдалырақ болады. Ағзамызға осыншама пайда береді.
тиетін бұл йогурттың түп тамырына үңілер болсақ, өткен ғасырдың басында оны Балқан түбегіндегі елдер мен азиялықтар ғана жеген десет. Көшпенділер ешкі терісінен жасалған торсыққа сүт құйып тасымалдап жүргенде, ауадан сүтке бактериялар түсіп, ерекше дәмі бар тағамға айналған. Оны ақ оттек деп атап, ағзаға сіңімді өнім деп таныған. Ал енді оның құрамын байытып, алғаш рет сүттен йогурт жасаған адам Грекияда тұратын Иса Карасу атты ғалым. Ол 1919 жылы баласының есімін қойып, Данон компаниясының негізін қалайды. Компания әлдебір себептермен Парижге көшерілгенде оның атағы әлемге танылады. Сол уақыттан бастап йогурт европалықтар үшін құнарлы әрі емдік тағамға айналады. Осы алып кәсіпорын 21 миллион евроға жуық қаржы бөліп, Қазақстанда нақтылай түссек, біздің Алматы облысының Іле ауданында бірінші зауытын салған болатын. Бұл Данон Беркут зауыты сапалы сүт өніміндегі алғашқы жетістігіміз болды. Қазіргі кезде кәсіпорынның Қазақстанда жасалған деген жапсырмасы бар йогурты әлемге танылуда. Активия, растишка, Данон секілді түрлері тіпті танымал. Құрметті көрермендер, йогурттың қанша түрі бар, оны бір-бірінен қалай айыруға болады, және оның құрамында не бар екенін қазір біз сіздермен бірге көреміз. Менің алдымда тұрғанына бірінші йогурт жеміс йогурты, екінші нөмірлі йогурт сусыны, үшінші йогурт бұл байытылған йогурт деп аталады, ал мына төртінші және бесінші йогурттар бұл кәдімгі қарапайым йогурттар. Енді бірінші кезекте осы йогурттардың құрамымен сіздер таныстырып өтейін. Мына бірінші номерлі жеміс йогуртының құрамында қалыптандырылған сүт, жеміс тоспасы, қант, су, глюкоза, фруктоза шәрбаты, тұрақтандырғыш E1442, қош иістендіргіш, бояғыштар, лимон қышқылы, және де басқа жеміс шырындарының қоспасы бар екен. Ал мына екінші пастерленген йогурт сусынының құрамында майсыздандырылған сүт, су, глюкоза, фруктоза тосабы, толтырғыш құлпынай, қант, су құлпынай, қосылғыштар E1422, гуар шайыры, қос іштендіргіш, жүзімнен және басқа жемістен қосылған дәм берушітер, және бояғыштар бар екен. Ал мына үшінші номерлі байытылған йогурттың құрамында майсыздандырылған сүт, қант, кілегей, жеміс қоспасы, анар шырыны, қоюландырғыш E1442, қош иістендіргіш қышқылдар, және B6 дәрумені мен D3 дәрумені бар екен. Келесі мынау қарапайым йогурттың құрамында майсыздандырылған сүт, ауыз су кілегей, қойылтқыш, оксипропилдендірілген дикрахмал фосфаты, қойылтылған қара сәбіз бен қызылша, және бояғыштар, қош иістендіргіштер бар екен. Ал мына бесінші йогурттың құрамындағы заттар майсыздандырылған сүт, кілегей, су, глюкоза, фруктоза тосабы, қойылтырған шырын, қойылтқыштар E1422, гуар шайыры, қош иістендіргіш, қышқылды реттеуіштер, және бояғыштар екен. Құрметті көрермендер, міне өздеріңіз байқағандай, менің алдымда тұрған йогурттардың бәрінің құрамында қант, су, және қойылтқыш E1422 деген қоспа бар екен. Енді бұл қоспаның не екенін біз мамандардан білейік. Йогурттың құрамындағы E1422, 1442 дегеніміз қандай заттар? Ол тағамдық қоспа, құрамында крахмал бар тағамдық заттар. Ол өзінің пайдасымен бірге ағзаға зиянын да тигізеді. Балалар оның тәттілігіне байланысты, оны жақсы көреді. Кейбір жағдайда үлкен адамдар да пайдаланады. Ал оның тәттілігі оның құрамындағы қанттың мөлшерінің көптігі. Ал қанттың мөлшерінің көптігі, өздеріңіз білесіздер, қант диабетіне әкеп шалдықтырады. Енді осы алдымдағы тұрған барлық йогурттардың сыртқы түртісінің қандай болатынын қазір ыдыстарға құйып көрейік. Бұл йогурттардың түртісінің өзгеше болуы оның құрамындағы жемістердің қоспасына байланысты болады екен.
Міне біз бұл йогурттардың әрқайсының сыртқы көрінісінің және қоюлығының әртүрлі екенін байқап тұрмыз. Мына бірінші нөмірлі йогуртымыз сәл ғана қоюлау, екіншіде сәл қою, үшінші байытылған йогуртымыз бұл сұйық екен. Ал мына өзіміз қалыпты йогурт деп айтатын екі йогурт өте қою, қатық сияқты болып тұр. Енді ел арасында осындай йогурттарды қоюлату үшін оған крахмал қосады деген әңгіме бар. Крахмал қосылған ба жоқ па, оны біз йод ерітіндісін тамызу арқылы тексеріп көрсек болады. Қазір соны көрейік. Міне йодты қазір мен ыдыстарға тамызып шығамын. Егер де бұл крахмал қосылған болатын болса, йодтың түсі өзгеріп кетеді екен. Бірінші номерлі жеміс йогуртының түсі сәл қоңыр түске боялды. Екінші номерлі йогурт сусынының түсі өзгеріп, қою қоңыр қара түске боялды. Үшінші номерлі байытылған йогурттың түсі қатты өзгерген жоқ, бұл йодтың түсін сақтап тұр. Ал мына төртінші номерлі йогуртта йод құйғаннан кейін түсі өзгеріске түсті, қою қоңыр қара түске боялды. Ал мына бесінші номерлі йогуртымыздың да түсі өзгеріп, бұл да қою қоңыр қара түске боялды. Алдымыздағы бес түрлі йогурттың төртеуінің түсі өзгеріске түсті, оның өзгеру себебін біз мамандардан сұрап білейік. Сүт өнімдеріне крахмалдың қосылған йодпен тексеріп көруге болады. Егер крахмал қосылған болса, оның түсі өзгереді. Яғни органикалық қосылыстарда, құрамында крахмал бар заттарды біз йодпен тексереміз. Сол кезде ақ нанда, картопта крахмалдың бар болғандығын йодтың әсерінен, көгергендігінен білеміз. Дәл сол сияқты сүт өнімдерінде крахмал болған жағдайда, онда оның түсі көгереді. Мысалы, йогурттағы E1422 қоспасы бар заттар, ол 1422 дегеніміз, ол крахмал. Ендеше оны осы қоспаның бар екенін йодпен тексеруге болады. Біз келесі сынамамызда сүттің ашып кетпеу үшін оған ассотсын қосады деген әңгіме бар. Соны тексеру үшін біз оған сірке қышқылын қосып тексеріп көреміз. Бірінші нөмірлі йогуртты көріп тұрмыз. Ешқандай да бұл көпіршіктенген жоқ. Екінші нөмірлі йогуртқа уксус құйған жерді тексеріп көріп тұрмыз. Бұл да көпіршіктенген жоқ. Үшінші нөмірлі де көріп тұрмыз. Бұл йогуртта ешқандай көпіршіктенген жоқ. Келесі төртінші йогуртқа сірке суын тамызған жерді тексеріп тұрмыз. Ешқандай көпіршіктенген жоқ. Келесі бесінші номерлі йогуртты да тексеріп көріп тұрмыз. Бұл йогуртта ешқандай көпіршіктенген жоқ. Міне, бес йогуртты да қазір өзіміз көріп шықтық. Ешқандай йогурттың көпіршіктенгенін байқамадық. Бұл көпіршіктенуі, көпіршіктенбеу себебі не екенін оны да мамандардан білейік. Егер сүт өнімдеріне ассодасы қосылған болса, онда ол сірке қышқылымен әрекеттескенде көпіршіктенеді. Ол дегеніміз ассодасы мен сірке қышқылының әрекеттесуі нәтижесінде көмір қышқыл газы бөлінеді. Ал ассодасы несімен қауіпті? Ассодасы сілтілік қасиет көрсетеді, ендеше ол теріні күйдіреді, кейбір жағдайда ағзаға кері әсер беруі мүмкін.
Жоғарда өзіміз көрсеткен сынамадан түсінгеніміз, йогурттың құрамында тағамдық крахмалдың болуы заңдылық екен. Оны өндірушінің өзі таңбалануында ашық көрсетіп отыр. Ал ас содасының қосылмағанын тәжірибеден байқадық. Арнайы қадағалаушы мекеменің берген жауабы мен біздің тәжірибеміз сәйкес келгенін жасырмаймыз. Барды бар, жоқты жоқ деп айтатынымыз ақиқат. 2019 жылғы өнімнің қауіпсіздігі мониторингі шеңберінде 43 йогурттың сынамасына зерттеу жүргізілді. Санитариялық-эпидемиологиялық сараптама нәтижелері бойынша импорттық өндіріс йогуртының бір сынамасы таңбалау бөлігінде техникалық параметрлердің талаптарына сәйкес келмеді. Ол, яғни, қаптамасында мемлекеттік тілде ақпараттың болмауы болды. Ал 2020 жылы 5 йогурт сынамасы зерттелді. Барлық сынамалар нормативтік құжаттамаға сәйкес келді. Қателік тек таңбалануында ғана дейміз. Өнімнің қаптамасындағы жазумен оның ішкі құрамы сәйкес келіп ақ тұр. Алайда сол өнімнің құрамының бәрі ағзаға пайдалы ма? Йогурттардың адам ағзасына зиянын тигізу жағдайлары да кездесуі мүмкін. Мысалы, егер де сатылымда өндіруші мен таңбалауда көзделген сақтау шарттарының орындамауы, жарамдылық мерзімінің өтіп кетуі, өнім таңбалауында ақпараттың толық болмауы деген сияқты жағдайларда йогурт зиянды болып келуі мүмкін. Сондықтан да йогуртты сатып аларда ең алдымен өнімнің таңбалауын мұқият зерттеу қажет. Яғни құрамына, сақтау шарттарына, жарамдылық мерзімдеріне назар аудару қажет. Жарайды, қаптамасына қайта-қайта үңілейік. Жарамдылық мерзімінің өтіп кетпегеніне мән берейік. Бірақ бұлардың жарамдылық мерзімі йогуртта 30-35 күнге дейін болса, йогурт сусынының сақтау мерзімі 90 күнге дейін жарамды екен. Саналы түрде ойлап көрсек, табиғи сүт және сүт өнімдері салқын жердің өзінде көпке шыдамайды. Сонда аталмыш өнімнің ұзақ сақталуының сыры неде? Йогурттың адам ағзасына пайдасы жаңағы біз бәріміз сүйіп жейтін йогуртты жаңағы балалар да жейді, ата-аналар да, диетада жүрген адамдар да өзімізде йогурттың қай түрін болмасын йогуртты жеуге құмарлық болып тұрамыз. Бірақ оның құрамына көп үңіле бермейміз. Мысалы, құрамына келетін болсақ, ода көптеген майлар бар, сосын қант қоспалары кездеседі. Майлар адам организміне жаңағы атеросклероздың қалыптасуына, холестерин синтезінің бұзылуына, организм семіздігіне алып келуі мүмкін. Яғни метаболизмдік қызметтердің бұзылуына алып келеді. Ал қант зиянлылығы, яғни оны бәріміз білеміз. Қант организмде аллергиялық диатездердің дамуына, одан кейін жаңа қант диабетінің ауруларына шалдықтыруы мүмкін. Оның бәрі балаларға да зиян, балалардың ерте ауру дамуына алып келуі мүмкін. Жаңағы созылмалы аурулардың, эндокринді жүйесінің ауруларының, жаңа тірек қимыл, ас қорыту жүйесінің бұзылыстарына да алып келуі мүмкін. Сондықтан йогуртты көп жемеген дұрыс деп ойлаймын. Ал пайдасына келетін болсақ, оның құрамында өзіндік жаңағы пайдалы затты қоспалары да бар. Оны кальцийді айтуымызға болады. Кальций организмге жаңағы сүйек буын ауруларының алдын алып, жаңағы аурулардың болдырмауына да өз үлесін қосады. Үй жағдайындағы мысалы кәдімгі өзіміздің жаңағы айрандарымыз бар ғой. Айранға мысалы жеміс жидектің шырындарын қосуымызға болады. Жеміс әртүрлі жаңағы жеміс жидектен, көкөністен жасалған қоспаларды қосып, өзіміз үй жағдайында жасауымызға болады. Үй жағдайында жасалғандардың құрамында кальций де болады, өзіндік аз мөлшерде қанты да болады, бірақ адам организміне зияны жоқ, қорытылатын майлары да болады. Оның бәрі организмге пайдасына алып келіп, метаболизмді қалыптастырып, жаңа тірек қимыл аппаратының жақсы дамуына алып келуі мүмкін. Дәрігердің сөзінің жаны бар сияқты. Мысалы, үлкен кісілердің көбі дүкеннің йогуртын жегенде асқазанында қыжыл пайда болады екен. Осындай жағдайды ескерген Аружан үйде қолдан йогурт дайындайды. Біз дүкендегі йогуртқа қарағанда йогуртты өзіміз үйден жасаймыз. Өйткені менің үйде кәрі апам барда сол кісіге дүкеннің йогурты ұнамайды. Ол дүкендегі йогуртты жесе апам асқазан ауырады. Сол үшін біз үйде айран ұйытып, жемістерді қосып йогурт жасаймын. Бүгін мен йогуртты алмамен және бананмен жасаймын.
йогуртым дайын болды. Истеп, үйден, үйтылған айранға жемісті қосып, үйден өзім истеп йогурт жасайын. Бұл йогуртты үйде дайындаудың ең қарапайым әрі тиімді тәсілі. Алайда, дүкеннің йогуртын мүлде жеуге болмайды деген сөз емес. Кез келген асты артық жесең, оның пайдасынан зияны басым болады. Йогурт туралы жан-жақты айттық. Мамандар кеңес берді. Таңдау өздеріңізден. Жетісу зертханасы жалғаса берет. Келесі хабарда тауардың тағы бір түрін сынақ таразысына тартамыз. Өйткені ұлт саулығы мемлекет байлығы.